түрік әскер әуе күштерінің ислам мемлекеті лаңкестік тобына қарсы соққыларынан кейін сирия әскері елдің солтүстік шығысындағы эльбаб қаласына басып кірді ланкестердің отыз үш нысаны жойылған түркия президенті режеп тайип ердоғанның мәліметінше эльбабты ланкестерден тазартқаннан кейін әскерилер манбит және рака -қа қалаларын содырлардан тазартады бірнеше күн бұрын үш түрік жауынгері ресей авиациясының соққыларынан мерт болған еді бірақ екі тарап та қайғылы оқиғаны кездейсоқтық деп танып анкара мәскеудің кешірімін қабылдады германияның гамбург қаласының әуежайында белгісіз газ тарап алпыстан астам адам зардап шекті Оңға жуық жан ауруханаға жеткізілген дені түн салу жолының тарылғанын айтып шағым түсірген әуежай жабылып әуе рейстерінің барлығы кейінге шегерілген жолаушылар мен қызметкерлер қауіпсіз жерге көшірілді алдын ала бұл жан бойынша жолаушылар мен қол жүгін бақылау бөліміндегі жүйесінен газ тараған қазір арнайы тексеріп жатыр германияның президенті болып елдің бұрынғы сыртқы істер министрі 61 жастағы франк вальтер штайнмайер тағайындалды ол неміс елінің 12-ші президенті атанды германияның президентін федералды жиын мүшелері сайлайды олардың 630-ы бундестаг депутаттары болса қалғаны федералды аймақтардың өкілі дауыс беру кезінде экс министрді жиын мүшелерінің 931-і қолдады штайнмайер 2013 үшінші жылдан бері германияның сыртқы істер министрі қызметін атқарған алайда 27-ші қаңтарда президенттік таласқа түсу үшін мнстрліктен кеткен болатын ол сайлауға христиан демократиялық одағы мен социал демократиялық партиясы атынан түскен түрікменстанда президент сайлауы ресми түрде аяқталды кеше жергілікті уақытпен сағат 19:00-де барлық сайлау учаскелері жабылып орталық сайлау комиссиясы дауыс санауға кіріскен деп жазады 24 хабар ереже бойынша олар сайлау нәтижесін алдағы 7 күннің ішінде жариялауы тиіс саяси науқанда тоқсан жеті пайыздан астам азамат дауыс берген ал президенттік таласқа тоғыз үміткер қатысты жалпы дауыс берушілердің тең жарымынан астамы қолдаған кандидат президент атанады 2016 мың жылы бекітілген заң бойынша президент жеті жыл мерзімге сайланады австралияда орман өрті өршіп тұр жаңа оңтүстік уэллс пен квицлед штаттарындағы ауа температурасы қырық градустан жоғары аптап пен қатты жел өрт сөндірушілердің жұмысына кедергі келтіруде жексенбі күні сексеннен астам өрт ошағы анықталған оның отыз сегізін бақылауға алу мүмкін болмай тұр штаттардағы бірнеше елді мекендердің тұрғындары қауіпсіз жерге көшірілген өрт оқиғасына қатысты қырық жастағы ер адам мен бір жасөспірім ұсталды оларға орманға қасақана өрт қойды деген айып отыр қазақстан солтүстік кореяның баллистикалық зымыран ұшыруын бол бұл туралы елдің сыртқы істер министрлігі мәлімдеді қазақстан корей халық демократиялық республикасының асқан жауапсыздығы ядролық қарудан арылу процесіне кері әсер етеді және аймақтық деңгейде сонымен бірге ғаламдық дәрежеде қауіпсіздікке қатер төндіреді әлем мемлекеттерінің басым көпшілігінің ядролық қарусыз болашақты қамтамасыз етуге бағытталған күш жігеріне зиян келтіреді деп санайды делінген мәлімдемеде астана пхеньянда ақш жапония оңтүстік корея қытай және ресеймен жақтық келіссөзді дереу қайта жалғастыруға және ядролық мемендіктен толық бас тартуға шақырған Пхенян жексен бүгіні кезекті баллистикалық зымыран шырған болатын оңтүстік корея әскерилерінің мәліметін бойынша зымыран бес жүз шақырымдай қашықтыққа ұшып жапон теңізіне құлаған оңтүстік корея мен жапония солтүстік кореяның зымыран сынағын аймақтық және халықаралық қауымдастық қауіпсіздігіне қарсы жасалған арандату деп айыптаған ұлттық қауіпсіздік комитеті ішкі істер бірлесіп 13-ші 24-ші ғанқтар аралығында алматы қаласында және алматы облысы аудандарында арнай операция сериясын жүргізді бұл туралы қазақстан республикасы ұлттық қауіпсіздік комитетінің баспасөз қызметіне сілтеме жасап интерфакс қазақстан хабарлайды екі радикалдық топ және діни экстремистік идеология ұстанған адамның қызметі тоқтатылды терроризм дайындық діни алауыздық тудыру қару қатысы бар 15 адам алынған тұрғылықты жерлерді бес граната террорлық ұйымдардың белгісі діни мазмұндағы кітаптар электрондық ақпарат тасығыштар табылды тергеу жұмыстары жалғасуда Ақпана 15 16 он күндері астанада сирия мәселесі бойынша кезекті кездесу өтеді аталған шаралар астана процесс аясында басталған бұл жөнде сыртқы істер министрлігінің баспасөз қызметі хабарлайды астанадағы кездесуде сирия жерінде әскери іс қимылды тоқтату режимін сақтау мәселелері және белгілі аумақтарда ақуалды тұрақтандыру жайы сөз болады сондай ақ бірлескен шұғыл топ туралы ереже қабылданып бітімгерлік режимді күшейту және басқа да женева келіссөздері алдындағы шаралар талқыла салынбақ сириядағ атысты тоқтату кепілдік беріп отырған ресей түркия мен иран мемлекеттерінің хабарлауынша астанадағы кезекті кездесуге иордания корольдігі сирия араб республикасы сол жердегі қарулы оппозицияның өкілдері біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысының арнайы өкілі стафан деместура сондай ақ ақш ретінде шақырылып отыр республикалық бюджеттің атқарылуын бақылау жөніндегі есеп комитетінің басшысы қозыкөрпеш жаңбыршин елу жеті жасқа қараған шағында өмірден озды ол жүрек сырқатынан қайтыс болған деп аталған ведомствоның баспасөз қызметі хабарлайды артында әйелі үш баласы қалды қозыкөрпеш жаңбыршин мың тоғыз жүз алпысыншы жылы екінші шілдеде ақтөбе облысы байғанин ауданының жарқамыс ауылында туылған бірнеше жылдар бойы алматы қаласы әкімінің орынбасары қазақстан республикасы қауіпсіздік кеңесі хатшысының орынбасары қазақстан республикасы қауіпсіздік кеңесі хатшылығының меңгерушісі қызметтер атқарған 2014 жылдан бастап республикалық бюджеттің атқарылуын бақылау жөніндегі есеп комитетінің төрағасы болды құрмет орденімен үшінші дәрежелі барс орденімен марапатталған жаңбыршымен қоштасу рәсімі ертең өтеді ақпараттар легі осы өзге де жаңалықтарды үш дабл нүкте екі тв нүкте сайтынан оқып біле аласыздар